Құрметті тіл ғылымы каналының көрермендері, күн жарық. Мен бүгін сіздермен жаңа видео бөліскім келіп тұр. Бұл бөлмемізде міне қонақ бөлмесі. Келген қонақты осы дастархан басында отырып күткен. Бұл жерде тостағандар кішкентай қымыз деген есі. Ожаудың басы бүйрекке ұқсас болғандықтан бүйрек ожау деп аталады. Голланд пеш қазір экспонат мұражайда. Мына жерде міне жезлеген қазмойын құман тұр анасы Ұлжандікі. Жезлеген Абай атамызды қырқынан шыққанша суға түсірген жезлегі. Алма тұрған төсек Абай атамыздың бәйбішесі Ділданамыздың жасауымен келген төсек. Ділданың төсек. Иә, Ділданамыздың төсегі. Бұл төсектің бетіндегі тастары жаңағы төсектен қарағанда өзгеше. Өйткені осы Алшынбай бидің немересі болған Түсіптің қызы Қазбек бидің ұрпақтары. Бетіндегі тастар күмістен, алтыннан болған. Аласапыран жаман уақыт кезде күмісте алтынды жоғалып ұрланған. Кейіннен мұражайға келіп қойған кезде жай тастарды жабысқан Алшынбай бидің немересі ғой. Мықты болған. Мына қабырғада тұрған үш сурет Абай атамыздың бәйбішесі Ділданамыздан туған үш ұлы. Ақылбай, Әбдірахман, Мағауияның сурет. Әбдірахманды Әбіш деп еркелеткен баласы. Абай атамыздың ең үлкен үміт күткен баласы осы Әбдірахман. Әбдірахман ауылына әскери қызметте 27 жасқа келіп құрт ауруынан қайтыс болды. Қыстың күні қайтыс болғандықтан сол жаққа жерлеп басына аманат деп жазып кеткен. Күн жолына қар ергенде Атарбаға 3 атты жегіп, Ақшоқыға Құнанбай әулетінің жары деп жегіп. Арада 7 жыл өтіп Мағауиясы қайтыс болды. Мағауияның 40-ын берген күні Абай атамыз қайтыс болған. Абай атамыздың 40-ын берген күні Ақылбай қайтыс болды. 3 ауызды мылтық Абай атамызға сыйға тартылған мылтық. 1890 жылы генерал-губернатор барон Таубер Абай атамызға сыйға берген. Қазіргі өмірде Абай атамыздың 2 суреті қалған. Біреу 51 жаста, біреу 58 жаста. Бұл суреттің 51 жаста түсірілген бірінші суреті, екі жағында тұрған екі әйелден туған тұңғыш балалары Ақылбай мен Тұрағұлдың суреті. Ал мына шынымен тұрған тақия Абай атамыздың әкесі Құнанбай қажының қажылықтан арнайы тіккізіп келіп келген тақиясы. 1875 жылы Құнанбай атамыз қажылыққа барады. Қажылыққа барғанда сол жақтан қазақтарға арнап 100 кісілік тәкие деген қонақ үй салдырған. Сол кезде арнайы тіккізіп келіп келген тақиясы. Күмістелген кісі белбеу бұл Құнанбай атамыздікі. Ал мына жерде мен шынымен тұрған ер тоқым. Бұл ер тоқымның әр тасының өзі күмістен жасалған. Абай атамыз Әйгерім анамызды өзіне ұзатып екінші әйелдік алған кезде жолратқа салып сыйға тартқан ер тоқымы. Бірнеше аттың құнын бетін өте құнын төлейді. Келесі жұмыс дейміз. Сексен шақырым жүрген жолды бірақ шаршауымызды бастады. Кабинет қой? Жұмыс кабинеті. Бұл бөлмеміз міне жұмыс бөлмесі. Мына жерде шарайнас бар, жұмсақ диван деп айтылады. Диванның матасы былтырғы 175 жылдыққа байланысты жаңартылды. Қабырға сағат тұр, кітаптар, кітап жинаған сөресі. Ал мына жерде тұрған стол мен орындық Абай атамыздың жұмыс жасаған стол мен орындығы бар. Абай атамыз Семейге барғанда Әнер Молдабаевтың үйіне сөйдеке сол Әнер Молдабаевтың үйінде сақталған стол мен орындығы. Сиясау тұр қаламмен 1896 жылы баласы Мағауияға жазған хаты бұл жерде арабша жазылған. Құран кітапты 30-лық майшам деп атап, өте жарық жанған, сол кездегі қол жеткен адамдардың пайдаланған дүниелері. Ал мына тұрған аспалы шамдар кейіннен осы майшамға қарап тепістер жасалып тоқпен тартылған майшамдар. 3 шекті домбыра. Абай атамыздың шәкірті Әлмағамбеттің домбырасы. Күмістелген кісі белбеу Абай атамыздікі. Осы белдікке қарап та ол кісінің ірі денелі толық адам болғанын білуге болады. Арлан қасқырдың терісі Абай атамыз аңшылықпен айналысқан. Енді Абай атамыз 3 әйелмен бірге бұл қара шаңырақта тұрмақ. Бірінші әйелі Арал төбе деген жерде тұрған. Екінші әйелі Әйгерім Ақшоқы қазіргі Құнанбай әулетінің жерленген жерінде тұрған. Үшінші әйелі Еркежан өмірінің соңғы 10 жылын осы қара шаңырақта өткізген. Ал бұл дүниенің бәрінің кейінгі ұрпаққа жету себебі 1885 жылы Абай атамыз өзінің көзінің тірісінде Құнанбай әулетінің өз әулетінің 60-тан астам дүниесін Семейде өлкетану мұражайға өткізген орыс достары арқылы. Кейінгі ұрпаққа жаны қалып жету себебі
Фатиханы бермесе. Құрметті көрермендер, егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, тіркеліп қойыңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.